Қайырлы таң, достар, барлықтарыңызға. Бізде бүгін осылай жаңбырлы күн болып тұр. Мінекей, күшті жаңбыр жауып тұр. Ұнайды маған осылай жаңбыр жауып тұрған. Бізде қазір күндегідей сиырды сауып, өгізге айдаймын. И бүгін сіздермен бірге күбі пісетін боламыз. Май аламыз, күбі пісеміз. Балдар садикке күндегідей бір күндік влог. Осылай есіктің алды күшті болып тұр, су сеуіп, шаңы басылып, әдемі болып тұр. Жаңбырдан кейінгі аспанды кім жақсы көреді? Мен өте қатты жақсы көремін. Тап-таза, күшті болып тұр есіктің алды. Иісін айтсаңыздаршы, иісін. Ана жаққа сиырды өгізге жіберіп, қайтып келе жатырмын. Енді аспан деген күшті болып тұр ғой. Осылай мына біздің үй. Біз қазір күбі пісеміз дедім. Менде осындай кружкаға 2 мұз салып қойғанмын. Су мұздай болу керек. Қазір күн ыстық болғаннан кейін. Осылай мұздарын шығарып алдық. Сосын бізде осы мынандай 2 ыдыста ашыған айран осыған құятын боламыз. Менде күбі осындай баяғы заманның кір машинасы дейді ғой бұны. Осы айранды құйып, тоққа тығып, мына жерде өзінің секунды бар. Секунд басады, былай айналады. Мына құйып аламыз. Не деді тамақ жейтін кезде апайың? Қиындамаңдар, қиындамаңдар деді апайым, әйтпесе тамақ бермей қояды. Әйтпесе апайым мамаларына жібермей қояды. Қиындамаңдар деді. Сөйтіп сендерді видеоға түсірді ма? Сөйтіп видеоға түсіріп болған соң тамақ жедіңдер ма? Дәмді ме екен тамақ? Мен нанмен бүйтіп батырып, батырып жеятын. Сосын шай іштіңдер ма, су іштіңдер ма? Жоқ, сок іштік. Сок іштіңдер ма? О, күшті екен ғой садиктерің, иә? Иә. Біз компот ішіп жүрдік қой. Компот ішіп жатсыңдар ма? Мамамен столда отырып компот іштім. Ой, молодец. Мен ғана іштім. Сен ғана іштің ба? Айқын. Сәлем, достар, біз садикке кетіп жатырмыз. Балдарды садикке шығарып жатырмыз. Но, как всегда, Айдын тұрып алады. Айдын барлығын мектепке, садикке шығарып салады. Садик күшті ма? Тазалысы бол. Кімдікі? Ал. Ой, Айназ. Ал балдарды садикке, мектепке жіберіп, Айдын екеуміз мына жерде май түсіпті. Аппақ болып түсіп жүр, түсіпті, білмеймін неге екенін. Ыстықтан ба еді, мұздайдан ба еді, есімнен де шығып қалыпты ше. Біраз болып көп піспеген. Аппақ болып май түсіпті. Күйдіріп ала саламыз. Былайша жемесек те. Айдын екеуміз осылай майды аламыз. Айранды қайнатамыз. Сосын ертең құдай қаласа құрт жасайтын боламыз. Жаңағы айранымызды қайнатып, осындай қалтаға құйып қойдым. Мынандай суы ақты. Енді бұны үлкен таспен бастырып қоямыз. Уже кешке дейін құрт істеуге дайын болады. Достар, бүгін мама құрт істейін деп жатыр. Ей, достар, мама бүгін құрт істейін деп жатыр. Бірінші не істейміз? Құрт саламыз. Ай, бері көп екен ғой, а? Сосын? Сосын домалақ, сосын тұз саламыз. Не? Құртты сатпа не? Бұл не құрт істеп жатсыз? Суби суби абай абай руби руби. Мама, бер. Мам, бересің. Кішкентай ой. Шырақ. Не, осылай құртты дайындап тастадым. Күнге кептіріп қоямыз.